Республикалық қоғамдық бақылау тобы карантин шараларына бағынғысы келмейтін нысандарды тексеруді жалғастырып жатыр. Екі апта бұрын Елордадағы Есіл ауданына қарасты халыққа қызмет көрсету орталығының санитарлық талапты белден басқандығы анықталып еді. Орталық қызметкерлері жұмыс уақытында бетперде киюден бас тартқан. Полиция осы дерек бойынша қажетті хаттама толтырып, жауапты орындарға жолдады. Нарушение масочного режима персоналом, несоблюдение дистанции посетителями, что факт нарушения был установлен 14.10.2020 года. Бүгін ауданның бас санитары тәртіп бұзған нысанға өзі келді. Орталық басшылығы кемшіліктерін түгел түзетіп, тігісін жатқызып қойыпты. Айыптарын мойындап отыр, айыппұл төлеуге де әзір екенін айтты. Жалпы тамыз айынан бері бас қалада осы тәрізді 150 дейін нысанға 41 миллион теңге айыппұл салынған. Бізде жаңағы кішкене қателіктер болды. Халықтан да біз көмек сұраймыз. Себебі ол кісілер замечание жасаған кезде реакциялары кішкене басқашалау болады бізге деген. Біз ол кісілерге түсіндіреміз. Бізді ол үшін жаңағыдай айыптайды СЭС мамандары.